16 жаска дейинги көрөрмендерге ата-аналар менен бирге көрүүгө сунулган. Ассаламу алейкум, Астана телеарнасының көрермендері. Тікелей эфирде маңызды мәселе бағдарламасы. Ашу дұшпан, ақыл дос деген сөзді бәріміз білеміз. Алайда дұшпанға қарсы айламыз қандай? Бүгінгі бағдарламамыз сол туралы болмақ. Біздің эфирдің қонақтары мен сіздерді таныстырып өтейін. Алматы қаласы Орбита мешітінің наиб имамы Айдос Тәжімұратұлы және де Нұр Мүбәрәк университетінің аға оқытушысы Айдар Иманбаев мырза. Ассаламу алейкум, қош келдіңіздер. Ассалам. Қалай көңіл күйлеріңіз, жақсы ма? Аллаға шүкір. Ашуланып отырған жоқсыздар ма? Ашуланып. Ашу деген сипат былай адам баласына тән қасиет қой. Өздеріңіз де былай жиі ашуланасыздар ма? Ондай сәтте не істейсіздер? Содан бастасақ сұрақты. Айдос аға, өзіңіз. Енді адам баласы алдыменен Аллах тағалаға мақтау айту керек сөздің бастамас бұрын. Алхамдулилля вассалату вассалам аля набиина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Қонақ шақырғандарыңызға өте алғысымызды білдіреміз. Жалпы адам баласы Аллах тағала адамды адам қылып жаратқаннан кейін ол ашу барлық адамда болатыны белгілі. Бірақ сол жағдайда адам баласы қаншалықты өзін өзі ұстап қалады, қаншалықты өзіне берік болады, сол өте маңызды мәселе болып есептелінеді. Жалпы өзім ашуланған кезде көп жағдайда өзім сабырға шақырам, үндемей қалуға тырысам. Сол ең басты мәселе сол болып есептелінеді мендегі сол. Сіз ашуланғанда өзім педагогикалық оқыған алған білімдеріме сүйенетін болсам, ең бірінші өзінің мінез құлқын адам басқару керек. Ашуланатын кезде, ашуланған кезде ашуын басқарып, дұрыс ойлап, дұрыс шешім қабылдаса ең басы сол. Шынымен ашулану деген ондай ұмытылып ашулану Аллаға шүкір болған жоқ. Үлкен рахмет. Енді жалпы ашу деген не өзі? Ол неден пайда болады? Бұл әр адам әр нәрсеге ренжиді, бірақ ең қызығы адамдардың өзінің енді темпераменті дейміз, мінез әртүрлі болады ғой. Кейбір адамдар ашуланған нәрсеге басқа адамдар ашуланбайды. Кейде соған ашуланбағаның үшін айыпталатын жағдайлар болады. Сонда бұл ашу деген не нәрсе? Оның бір пайдасы бар ма? Ашу деген жалпы өзінің ызасын, кегін, кереғар мінезін көрсету ғой адамның. Басқа бір адамға өзінің жағымсыз мінездерін, өзінің жаңағы айқайын көрсету болып есептеледі. Наразылығын. Иә, наразылығын көрсету. Жалпы Әйтеке бидің әдемі айтқан сөзі бар, ашу деген ағын су, алдын ашсаң арырар, ақыл деген дария алдын ашсаң торығар деп. Сол үшін адам баласы бұл ашулану адам баласына берілген кездегі мәселе, ол ашу қайдан келді, соны білу керек. Ашу сізге келіп тұр. Сіз білесіз ашуланған кезде. Неге ашуланып жатырмын? Адамға Аллах тағала ақылды берді ғой. Сол ақылмен қазақта әдемі сөз бар, ашу келген кезде ақыл кетеді деген. Сол ақыл кетпей жатып, ақылын ойлана білу, ақылға ой жүгірту адамның адамдық қасиеті болып табылады. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өмірінен үлгі алу керек. Қазіргі біздің қоғамда да ең өзекті мәселелердің бірі осы адамның өзінің ашуын ұстау болып тұр да. Қазіргі уақытта сіздің ойыңызша бір ашудың пайдасы тиетін кездер бар ма? Ашудың пайдасы тиетін кез тек отбасында балаңа тәрбие беру мақсатында ашуланса, жаңағы сүннеттерді үлгі тұтып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам соларды үлгі тұтып, тек сондай мақсатта ғана бір пайдасы болмаса, былай жалпы мүлде пайдасы жоқ деп. Көпшілігінде. Көпшілігінде 99%-ында ашудың ешбір ешқандай пайдасы жоқ. Ол пайдасы жоқ себебі адамның денсаулығына да зиян. Оны қазіргі заманның ғалымдары дәлелдеген. Адамның ағзасында 3 миллиардтан астам нейрондар бар. Адамның қалыпты жағдайына жауап беретін. Әрбір ашуланған сайын 100-200 нейроннан аста нейрондар құрып отырады. Ол қайта қалпына келмейтін нейрондар. Ол нейрон құрғаннан кейін, ол нейрон азайған сайын адамда факторлар пайда болады. Дірілдеу, сөзін дұрыс сөйлемеу, шалдығу, қартаю, нерв жүйесін дұрыс болмау, ұйқысының бұзылуы. Оның бәрі ғылымдармен дәлелденген. Оның сондықтан адам денсаулығына да зиян болғаннан кейін оның ешқандай бір пайдасы жоқ деп ойлаймын.
Үлкен рахмет. Енді бұл ашу деген нәрсені табиғи сипат дедік қой. Бұндай жағдайда енді ол айтқанға жеңіл, сабыр сақтаймыз, не деп айтамыз. Бірақ шындығында бір нақты көрсететін амалдар бар ма? Кейде адамдар өзі ашуланған кезде не істеп не болғанын білмей жатады. Бұл енді үлкен бір адам игере алмайтын бір дүлей күш қой. Соны бір тоқтатудың ашу үстінде бір артық әрекет жасап қоймау үшін жасалатын бір қандай сүннеттен келген амалдар бар? Бір күні Омар радиаллаху анхудың кезінде Омар халифа өзі қызметшісі болады Абдулла деген. Сол Абдулла деген қызметшісіне Абдулла деп айқайлайды. Дауысын бәсе көтеріп айтады. Дауыс қайтармайды. Себебі өзінің құлы ғой. Ол өзінің қожайынының қызметінде болу керек. Абдулла деп бірнеше рет айқайлайды. Омар радиаллаху анхуды білесіздер, мінезі тік кісі болған. Абдулла деп есіктен шықса, Абдулла есіктің сыртында тұр дейді. Күліп тұр дейді. Нағып тұрсың, мен сені шақырып жатырмын ғой деген ғой. Сөйтсе Абдулла айтады, мен сенің ашуыңды шығарайын деп едім дейді. Мен сенің ашуыңды шығарайын деп едім. Сонда Омар радиаллаху анхудың айтқан сөзі, мені иманымнан алыстататын, маған құлдың керек жоқ, сен азатсың деп құлды азатып жүрген. Көрдіңіз бе, ашудың зиян екендігін біле тұра, Омар радиаллаху анху тіпті құлының өзін азат етіп жүрген. Құлының өзін азат етіп жүрген. Пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллямнан Абдулла ибн Омар радиаллаху анху сұрайды. Я Расулалла дейді, мен Алланың ашуынан қайтаратын бір амалды көрсетіңіз дейді. Маған айтыңыз деген кезде Пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям ла тағдаб дейді. Ашуланба дейді. Тағы деген кезде тағы айтады, ашуланба дейді. Демек бұл ашу адамды тек қана адамдардың жаңағы бәлесінен емес, Алланың да азабына ұшырататын амалдардан болып есептеледі. Және Маймун деген сахаба болған. Сол Маймун деген сахаба өзінің қызметші күңі өзіне келе жатқан кезде қолында сорпасы болады. Сол сорпасын алып келе жатқан кезде сорпасын аяғы бір-біріне шалынып кетіп, сорпасын төгіп жүреді Маймунның үстіне. Енді адамның үстіне ыстық сорпа төгілгенді ойлаңыз. Сіздің үстіңізге ыстық сорпа төгіліп кеткен кезде әрбір адам реакциясын білдіреді. Ал қазіргі күнде тіпті мынау ресторандардың өзінде отырған күннің өзінде бір жаңағы қағазын алмай қалған адамдардың өзі ананы алмайсың ба деп сөгіп жатады. Ал енді қожайыны үстіне төгіп жіберген кезде ыстық сорпаны ашуланып тұрған кезде әлгі күн айтады, аятты оқиды Али Имран сүресінде. Ашуы келген кезде ашуын жұтқандар міне шынайы мүміндер деп. Және ренжіген адамдарды кешіріп жіберу дейді. Мол шынайы мүміндер деп. Сол аятты оқыған кезде әлгі Маймун айтады. Мен саған ренжімеймін. Және саған ашуланып тұрған кезде кері сөз айтайын деп тұрған кезде ол сөзінен сен бірден бәсеңдейді. Алланың сөзі айтылған кезде ол сөзді тоқтатады. Осылай өзін баса біледі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның өмірінде пайғамбарымызға неше түрлі кәпірлерден, мүшриктерден жаңағы қиыншылықтар болды. Тіпті өзінің көршісі үйінің алдына тікен төсеп тастайды. Дінді жаймасын деп. Соған ашуланбай, оған жаңағы сыпайы күйде оған жауап береді. Сол пайғамбарымыздан жеткен оның көркем мінезділігімен ашуға берілсе пайғамбарымыз-ақ берілер еді. Қаншама дұшпандар алдына келіп тұрған кезде оларды кешіріп жібере салды. Оларға ашуланбады. Енді осы дәрежеге қалай жетуге болады? Ол енді пайғамбарымыз саласында адамзаттың абзалы, оның амалы, сол Алланың оның мінезі Құран еді дегендей, әр нәрсені Алла Тағаланың бағыттауымен, Алла Тағаланың вахиімен істеді ғой. Енді мүмкіндерге ол кісі мұсылмандарға ол осы деңгейге жетудің бір үлгісін көрсетті. Соған енді біз дінімізде деңгеймен бір белгілі бір деңгейде әдептер бар ғой. Сол әдептер қандай? Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан келген әдеп бойынша ғалымдарымыз айтады. Біріншісі бұл бір екі кісі ашуланып жатады. Пайғамбарымыздың сахабалары. Екі кісі ашуланып жатады да, сол пайғамбарымыз ол екінші кісіні жаңағы ауыр-ауыр сөз айтады да оларға. Бірін-біріне ауыр-ауыр сөз айтады. Сонда екіншісі қарап тұрмай оған жауап қайтарады. Тіпті жауап қайтарып беті қызарып тамырлары көрініп кетті дейді.
Біреуінен бе? Иә, біреуінен. Екіншісінен жаңағы сөзді естіген адамнан тамырлары, енді адамнан сөз есту оңай емес қой. Тіпті ол жала жауып атқан болуы да мүмкін. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, мен бір әдемі сөзді білем, ол ашуланған кезде ашуды бірден басатын дейді. Ол истиаза. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Қуылған шайтаннан Алладан пана тілеймін деп айту, бұл ашуды бірден басады дейді. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан тағы бір жеткен хадисінде, егер де біреуің ашуланып тұрсаңдар, тұрсаңдар дейді, онда отырыңдар дейді. Демек, ашуланып тұрған адамның әдебі тұрып тұрған болса, онда отыру. Егер онда да қоймаса дейді, онда жатып қалыңдар дейді. Жатып қалыңдар дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жатып қалыңдар деп айтуын ғалымдар былай деп түсіндіреді. Адам баласы жерге жақын ғой дейді. Жерге жатқан кезде өзінің қайда баратындығын біледі дейді. Демек, өзі ашуланып, қаншалықты ашуланғандығы, өз неден жаралғандығы, қайда баратындығы сол кезде біледі дейді. Одан кейін дәрет алыңдар дейді. Себебі, оған да қоймаса дейді ғой. Оған да қоймаса дейді. Егер ашуланып қоймай жатсаң, барда мұздай сумен дәрет ал дейді. Себебі, шайтан бұл біздің Аллах Тағаладан сұралған кезде шайтанға бізге мүмкіндік берілген біздің қанымызбен жүгіру. Адам баласы ашуланған кезде қаны қызып кетеді дейді ғой. Қаны қызып кетеді. Сол кезде адам баласының бойында шайтан жүреді. Қанында жүреді. Аллах Тағала сондай мүмкіндік берген оған. Енді сол кезде пайғамбарымыз дәрет алыңдар. Расында шайтан оттан жаралған, отты су басады. Сол нәрсені пайғамбарымыз әдемі үйретіп кеткен. Яғни ашуланған адам белгілі бір деңгейде өзінің сол қалыпты жағдайын өзгертетін болса, иә, қалыпты жағдайын өзгертетін болса, пайғамбарымыз соны өзгертіңдер деп бұйырып жатыр ғой. Иә, қазіргі психология ғылымдарында да бұл нәрсе терең зерттеліп жатыр ғой. Яғни адам үйдің ішінде ашуланатын болса, сыртқа шықса, ол өзі басылып қайтып келген жағдайда ол басқа қалыпта сөйлесуге мүмкіндік туады екен. Үлкен рахмет. Енді Айдар аға, сіз енді Нұр Мүбарак университетінде жұмыс істейсіз. Сіз студенттермен көп қарым-қатынас жасайсыздар, студенттерге өз тәлімдеріңізді үйретесіздер. Сол оқушылар арасында, қазіргі жастардың арасында ашуын жеңу қаншалықты мәселе болып жатыр? Мысалы, қазіргі адамдар бұрыннан да ашуланшақ деген пікір бар. Өйткені олар мысалы бұрынғы адамдар ұзақ уақыт, қазір енді бүкіл нәрсе жылдамдап жатыр ғой. Бұрын адамдар 60 жыл оқитын нәрсені біз қазір 6 жылда, тіпті бәлкім 6 айда меңгеріп тастайтын уақыттар болып жатыр. Бүкіл нәрсе жылдам болып жатыр, барлық нәрсе қарбалас болып жатыр. Сондықтан өзі барлық нәрсе тез болған кезде адамдар бір сабырсыздық танытып жатқан жағдайларды көп болып жатқан сияқты. Бұл жастардың келбетінен қаншалықты көрінеді? Енді Аллаға шүкір, біз ислам университеті болғаннан кейін біздің өзіміздің жеке университетте енді ислам мамандары жақсы білім алып жатыр, аздау. Бірақ негізі ол сөздің жаны бар. Ашуланшақтық жастарда, студенттерде бар. Көп алысқа көп ойланбай, тез ашуланады шешім қабылдамай. Оның себебі, мен басты себебі үйден алған тәрбие деп ойлаймын. Ата-анасының берген тәрбиесі, кішкентайынан әкесі де, анасы да сабырлықты көрсетіп балаға, тәрбиелікті, әкесі сондай үстемді күшті болып тұрып, баласының анасына сондай жұмсақтықты көрсетіп атса, ол бала да сол сіңіріп өседі, сол алған тәрбиесімен, ол да ойланады ашуланалар алдында. Бар, ол ашуланудың алдын алу ер адамға көбіне спортпен шұғылданған дұрыс деп ойлаймын мен. Эмоциясын ол адами факторлар соны шығарып тұрса, күшін бір жерге жұмсап тұрса, сол бір жақсы бір амалдардың бірі педагогикада қолданатын, соған көп шақырамыз біз енді ер азаматтарды. Қыз бала ол енді көркем мінезді болу керек, анасына қарап өсу керек. Басты фактор ол тәрбие деп ойлаймын. Кішкентайынан алған білімі, тәрбиесі, ашуланған шақта алдын ала ойлану, мен ашуланғанда не табам, адам ойланып, жаңағы жас бала қорытып, бұрын шешім қабылдап, одан кейін барып жаңағы іс қимылға көшу керек. Яғни ашудың алдында ақыл жүру керек дейсіз ғой. Иә, ақыл бірінші орында тұру керек. Дұрыс айтасыз. Енді біз ашуды басудың әртүрлі амал тәсілдерін айтып жатырмық қой. Соның ішінде енді менің ойыма бір нәрсе келіп отыр. Ашуды енді жаңағы пайғамбарымыздың сүннетіне сай қалыпты өзгертумен немесе дәрет алумен басуға болады деп жатырмыз.
Осының ішінде адам өзінің бойындағы ашуды тыюға, үйретуге ораза жата ма? Ораза әрине жатады. Ораза жатады. Сол ораза адамды ашудан тыюына қаншалықты көмектеседі? Қандай әдістермен үйретеді? Оның бір сол ораза кезінде адамдардың басқа уақытқа қарағанда азырақ ашулануының бір себебі, хикметі, даналығы, нығметі неде? Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам біріншіден жаңа ағамыз айтып жатыр. Жастар ашуланады деп жатыр, жастар ашуланады деп. Пайғамбарымыз үйленбегендер болатын болса, жағдайы келмеген болса, онда ораза ұстасын деді. Адам баласының бұл ашуланудың өзі, бұл нәпсіден ғой. Адамның нәпсісі құтырған кезде, тәкаппарлығы оянған кезде, менменсіген кезде, ол бір адамды төмен санап, соған өзінің күшін көрсету мақсатында істейтін амалы ғой. Ораза ол нәрсенің барлығын тиіп тастайды. Алланың алдындағы қаншалықты өзіңнің әлсіз екеніңді. Ол біреумен ұрыспақ түгілі, біреуге сөйлеуге шамаң да келмейді. Адам баласы өзінің қалауы қашан осы ақшам уақытысы болса екен, қашан аузымды ашсам екен, немесе Аллах Тағаладан оразаңды ойлаған кезде, анау адамның қазіргі қоғамдағы мынау бізде нәпсінің қалаудың жоғары болып, Алланы тану рухтың төмендеп кеткен заманы ғой. Яғни тойынғандық дейсіз ғой. Иә, тойынғандық та. Ал оны өсіру, бұл ораза арқылы адам баласын мынау дүниені тең ұстау керек дейді ғалымдар айтады. Дүниені тең ұстау керек. Сен дүниеге көп беріліп кетпе, немесе ақыретті жоғары қойып дүниені де ұмыт қалма. Себебі мына жағыңда балашағаң бар. Балашағаң бар. Сол екеуі тең болған кезде ол міндетті түрде саған ақылың сигнал беріп тұрады. Ей, мынандай істе, мынандай істе деп. Ал ол оразаны адам баласы, неге Рамазан айында адам баласы көп жаңағыдай неғылым ұрыспайды? Себебі оның әлсіз. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзі көп ораза ұстау және өзінің сахабаларына, бауырларына сол оразаны көп ұста деп насихат етуі, бұл жаман істерден адам баласын тыюы. Расында біз мысалға арақ ішуді, темек шегуді, зина жасауды арам деп білеміз де, ал мынандай жеңіл істерге келген кезде бұл ауыр іс негізінде. Адамдар бұны көп өздеріне бұл ашуланшық менің қасиетім ғой, менің табиғатымнан ғой деп онымен күреспей жатады. Ол қате пікір, кере қарап пікір. Ол адам баласына пайғамбарымыз оның дұшпаны деді, ашу деді. Ашу адамның дұшпаны. Қазақта да әдемі сөз бар ғой. Ақыл дұшпан, ашу дұшпан, ақыл дос, ақылыма ақыл қос деп. Енді ол ашу дұшпан болып тұрған кезде сізге, ол сіз ашумен не істеп, не қойғаныңызды білмейсіз. Ашуланған кезде адам баласы не істеп, не қойғанын, кімге не сөйлегенін білмейді. Жаңа ғана осы сіздердің эфирларыңызға келе жатқан кездегі көріктегі кісінің әңгімесі. Мен ашуланып болсам дейді, ашуланғаннан кейін өте қатты өкінемін дейді. Өте қатты өкінемін дейді. Неге сол ашуландым екен деп. Сол үшін ол ашулану бар, оған өкіну бар, соны жасамау бар. Егер де сіз ашуланып тұрған болсаңыз, әлгі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам үйреткендей орынды өзгертіңіз. Және оған апаратын жолдар бар аға. Оған апаратын жолдар бар ашуға. Ол тәкаппарлықтан. Ең бірінші адам баласының тәкаппарлығынан. Біреуді өзінен артық санау. Және де білім алдым деп, менің білімім басқа біреуден көп деп, сонымен сөз таластырамын деп. Одан кейін жаңағы орынсыз әзілден де ашу шығады. Біреумен әзілдесем деп, оған намысына тиіп қаласың. Сол сөз өзіңе кере қар болып тию мүмкін. Сол үшін адам баласы, жаңа пайғамбарымыз өзіңіз айтқандай, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ораза ұстауды көп насихат етсе, оған біз амал етуіміз міндетті болып есептелінеді. Себебі ол бізге ұстаз болып жіберілген әлемдердің елшісі. Дұрыс айтасыз, үлкен рахмет. Шындығында бұл оразаның өзі нәпсіні тәрбиелейтін болса, адам баласы сол былай қарап отырсақ тойынғандығынан көп бір күнәларға баратын болып тұр ғой. Яғни ол сол өзінің бойындағы нәпсілерін тиіп, кішкене өзін аш ұстаса, бойындағы рухы тәрбиеленіп, кейбір нәрселерден қалаулары тиылған кезде өзінің басқа да дүниесін тізгіндей бастайды екен ғой. Ақыл деген сөздің өзі қазақша аударған кезде тізгін деген мағынаны білдіреді.
Яғни сол ашулы деген сияқты, екемге келмейтін асау тұлпар сияқты ашуды тізгіндеу үшін керек нәрсе болып тұр ғой. Енді бізде өзіміздің сөзімізді тізгіндеп отырайық. Қазір хабарласып отқан көрермендеріміз бар екен. Ендеше келесі кезекте сол көрермендерімізге берейік. Ассалаумағалейкум, сіз тікелей эфирдесіз. Ассалаумағалейкум, рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкумассалам, рахматуллахи ва баракатуху. Айта беріңіз, құлағымыз сізде. Қанша сұрағым, мен жалпы білім алғым келеді құрам бойынша. Жалпы ата-анам кішкене қарсылы, ұзақ сапарға шығайын десем, жалғыз балам үйде. Сол ата-анамды ашуландырып алмайын ба, қалай болады, сол жайлы айтып берсеңіз иншалла. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір кісіге джихадқа шығайын деп жатқан кезде үйде анаң бар ма дейді. Ол кісі анам бар деген кезде сен анаңа қара дейді. Ата-анаңыздың разылығын алатын болсаңыз, бірінші орында сізге Аллах Тағала білім есіктерін ашып қояды. Себебі Құран-ы Кәрімде Аллах Тағала Алланың разылығы ол ата-ананың разылығында дейді. Себебі және бұл ата-ананы сізді тәрбиеледі ғой кішкентайынан. Сол тәрбиесіне сіз көркем түрде жауап беруіңіз керек. Ол сізге бір намаз оқыма деп жатқан жоқ. Сіз ата-анаңыздың разылығын алсаңыз иншалла, Аллах Тағала сізге білім есіктерін ашып қояды. Қазір барлық Құдайға шүкір Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тарапынан мешіттерде сізге сауат ашу курстары ашылған. Әрбір білім аламын деуші кісілерге қазір Қазақстан мемлекетіндегі имамдардың білім дәрежесі өте жоғары. Сол кісілер сізге керекті деңгейде, жамағатқа керекті деңгейде сабақ бере алады деп үміттенеміз. Иншалла соны істесе. Үлкен рахмет. Өнер ғылым бар жұрттар алыс жерлерден жылдам хабар алғысы деген кезінде Абылай Алтын Сарин өлеңі болатын еді ғой. Сол сияқты қазір енді белгілі бір деңгейде білім алу үшін бір ұзақ сапарға шығу қатты шартты болмай қалды ғой. Иә. Қазір енді өзіңіз айтқандай Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының мешіттеріндегі сауат ашу курстары бар. Одан бөлек олардың сайтындағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының сайты бар. Сол жерде біраз ақпарат алып, адам өзінің білімін күшейтсе болады. Немесе басқа бір қалаға барса да өзінің ата-анасын бірге алып барып оқудың да тиімділігі бар сияқты. Қазір тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен. Ендеше келесі кезекті осы хабарласып жатқан көрерменге берсек. Ассалаумағалейкум, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Уағалейкумассалам, рахматуллахи ва баракатух. Құлағымыз сізде, тыңдап тұрмыз. Мен Алматы қаласына хабарласып тұрмын. Есімім Ержан болады. Мен қазір ашулану тұрғысында тақырыпты қозғап жатсыздар ғой. Енді осы исламда ашулануға болатын орны бар ма? Қай кезде ашуланады? Мысалы, адам енді ашуланып қояды ғой өмірінде. Сол кезде қай жерде мәселен ашулануға болады? Қатты ашуланып тұрған кезде соны барынша ашуды жеңу үшін қандай жаңағыдай тұжырымды сөздер бар? Үлкен рахмет. Қандай сәттерде ашулануға болады деген сұрақты туындап тұр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның тұрмыстағы ашуланғаны өзінің әйеліне ашуланған кезі бар Айша анамызға. Енді Айша анамыз әйел кісі деген қызғаншақ келеді ғой. Пайғамбарымыздың сүйікті жары Хадиша анамызды үнемі Хадиша үйстіп істейтін еді, Хадиша бүйтіп істейтін еді деп айтқан кезде сүйегі шіріп кеткен сол кісіні қайта-қайта есіңе ала бердің ғой дейді да пайғамбарымызға. Сол кезде ашуланған. Пайғамбарымыз бұл жерде ашулану дегенде біздің ашуымыз бен пайғамбарымыздың ашуын теңеп айту мүмкін емес. Ол кісінің ашулануы үлгіретінде еді. Ол кісі ашуланса эмоцияға берілмейтін біз сияқты. Біз ашулансақ, оны не тілімізбен айтып қоямыз, не ісімізбен көрсетіп қоямыз. Ол кісі өзінің ашуын уысында ұстай білген адам болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан мынау ашуды басу деп айтты ғой жаңа. Оны айтып кеткен болатынбыз негізі жаңа. Ашуды басу бұл тұрақты орынды өзгертумен. Мысалға әйеліңізбен қазіргі отбасылық жағдайда Қазақстан Республикасының статистикасында бір жылда үйленгендердің 1/3 ажырасады екен. Бізге мысалға мешітке некесін қиюға көптеп ерлі зайыптылар келеді ғой. Сол кезде ол кісілерге айтамыз да, сіздерді ешкім қинап қосып жатқан жоқ. Сіздер бірінші Алланың разылығы үшін екеуіңізді бір-біріңізді ұнатқаннан кейін келіп жатсыздар. Бірақ ертең өмірдің сынақтары болады. Ол өмір деген алма кезек, бірде бар болады, бірде жоқ болады, бірде тоқ боласың, бірде аш боласың дегендей. Сол нәрселер келген кезде сіздер
бір-біріңізге осы күнде есіңізге алыңыздар. Қалай біз үйленген едік, бір-бірімізге деген махаббатымыз бар еді, бір-бірімізді жақсы көріп үйленген едік деп, сол нәрсені ойлаңыздар деп айтам. Одан кейін тағы бір мысал, адам ер кісі ашуланып келсе, әйел кісі үндемей қала салса. Әйел кісі ашуланып келсе, сөз үйде, әйел кісі үйде болғандықтан ол кісінің жұмысын көп кезде біз мән бере бермейміз. Ол кісілерге өте жұмысы көп болады үйде. Мысалға, осы шапалақтың екі жағынан ұрған кезде одан дыбыс шығады. Бір жағынан ұрылса, онда дыбыс болмайды. Дәл сол сияқты екі кісінің бір-біріне деген біреуі ашуланған кезде екіншісі үндемей қала салса, ода тұрған ештеңе жоқ. Сәл кеткеннен кейін ашу басылады. Сол кезде ақырындап айтатын болса, оны түсінбейтін адам болмайды. Өзінің қателігін барлық адам мойындай біледі. Үлкен рахмет. Енді Айдар аға, келесі сұрақты өзіңізге қойсақ, сіз енді өзіңіздің ашуыңызды жеңу үшін, немесе бір сабырға тәрбиелеу үшін осы отбасылық өмірде, немесе басқа да жағдайларда қандай бір тәсілдермен өзіңізді тәрбиелейсіз, соны бөлісе аласыз ба? Ашуды жеңу үшін жаңа айтылды, алдын ала ойлау керек, алдын ала өзінің мінез құлқын адам жаттықтыру керек, бұрынғы алған тәрбиелерін қолдану керек, алдын ала шешім қабылдау керек, сөйтіп отырып, аяқ асты біреу намысыңа тиетін сөз айтса, ренжітетін сөз айтса, шешім қабылдау керек. Ер азамат өмірлік тәжірибелерден алынған әдістерін, тәсілдерін қолданып, қазір мен ашулансам не пайда? Оның бәрі енді 1-2 секундта болар зат, бірақ соның бәрі көп ойланатын зат. Ашуланғанда не табам? Ашуланғаннан қазір барып біреу жерін ауырып қоюым мүмкін, біреуге ауыр сөз айтуым мүмкін, оның ешбір пайдасы жоқ. Сондай бір басқара білу керек. Одан бөлек адам денсаулығын, ер азамат жалпы бірдемемен айналысу керек, күшін бір жерге жұмсау керек. Алланың оразасынан кейін, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннетінен кейін ең абзал зат осы уақытын өткізетін, жастарға айтып кеткен спорт деп ойлаймын мен. Адам бір ер азамат күшін бір жерге жұмсап тұрса, ол бір жерден дені сау болады. Онымен соның эмоциясы шығады. Ол ашуланғанда ешқандай бір жаңағы ашулана тиіп тұрған адамды ол іштей қанша айтқанымен менсінбейді, қойшы осы бір болмайтын затқа, мен ана жақта шолданып бір жетістіктер күші, оған шынымен күші де келмейді, и жаңағы бір психологически оны менсінбейді да ол ситуацияны, қойшы осыған мен көңіл бөлмей қойыншы деген сияқты. Меніңше сол. Үлкен рахмет. Шындығында жақсы сөздерді айтып отырсыз. Ақыл қайрат жүректі бірдей ұста дегендей абай атамыз, адам өзінің бойында жаңағы қайратын да ақылына жеңдіріп отырса, шындығында үлкен жетістікке жететіні сөзсіз. Қазір бізге хабарласып отырған көрермендеріміз бар екен, ендеше келесі кезекте сол көрермендерімізге берейік. Мен Алматы облысынан хабарластым, Туғанбай ауылынан. Атым Гера. Осы ашу үстінде балаларды ұруға бола ма, сондай сұрақ қояйын деп едім. Рахмет, үлкен рахмет. Тағы бір телефон сауалы бар екен, бірден құлақ түрейік. Саламатсыздар, мен өзім студент едім де ше. Студенттердің арасында былай, қыздардың арасында былай ұрыс керіс болады да, сол кезде өзімді қалай сабырға сақтауға болады? Үлкен рахмет. Иә, екі сұрақта түсініп алған сияқты. Ашу кезінде баланы ұруға бола ма дейді? Ашу кезінде баланы ұрмағаныңыз жөн. Себебі балаға, жалпы баланы не үшін ұрасыз? Сіз сол балаға ұрып тәрбие беремін деп ойлайсыз ба? Әрине, бір жамандықтан қайтару мақсатында, сіз тәрбие беру мақсатында ол ұру бөлек, ашумен ұру бөлек. Ашумен ұрып бір жерін айып қоюыңыз мүмкін. Ашумен ұрып бір ертеңгі күнге жарамсыз бір балаға қоюыңыз мүмкін. Ол балаңыз сізден басқа ертең жарамай қалса, анасынан басқа ешкімге керек болмайды. Тіпті туған қазіргі қоғамда туған бауыр бауырдан безген заманда ол бала бір жері майып болса, немесе жаңағыдай білмейді ғой адам. Ашуланған кезде шайтан оның ойына неше түрлі ойларды салған кезде адам баласы тұрып тұрған пышақпен ұрып жіберуі мүмкін. Ашу пышақ сияқты. Бір ұрсаң оны көңіліне тиіп қалуы мүмкін, оны өлтіріп те қоюы мүмкін. Ол баланы жалпы ұрмаған жөн. Баланы сөзбен тәрбиелеген жөн. Немесе қазақта әдемі сөз бар ғой, баланы әкемен қорқытқан. Әкесі сыртта кезде, әкең айтам. Әкең қазір келсе, жаныңды шығарады деп қорқытатын болса,
әкеден бала аяқ тартады. Бірақ соны әкенің қадірін көтеріп баланың алдында сіз солай сөйлейтін болсаңыз, иншалла, балаңыз әкеңізден аяқ тартып, сол нәрсеге жақсы жетістікке жетеді иншалла. Үлкен рахмет. Келесі сұрақ. Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламнан келген әдемі сөз бар ғой. Ашуланған кезде не істейін деген. Үндемей қал дейді. Үндемей қал дейді. Ол жерден сіз ашуланып тұрған кезде біреуді сіздің жаңағы сіз тарапына біреу сөз айтып жатқан кезде, ұрсып жатқан кезде бізде бір кереғар пікір бар. Егер де сол адаммен сөз таластырып ұрссам, мен одан жеңілмедім деген пікір бар қоғамда. Ол нәрсе қате пікір. Қате пікір. Егер дініңізге зиян келіп жатса, басқа болып жатса, ол басқа. Соңғы сөзді мен айтуым керек деген бір ой бар. Иә, сондай, соңғы сөзді мен айтуым керек. Ол міндетті түрде болу керек. Менің сөзім сол жерде ұтып шығу керек деген адамдардың сондай ой болады. Бірақ та ол жерден сіз үндемей қалсаңыз, ең ұтқан адам сіз боласыз. Ең ұтқан адам сіз боласыз. Себебі, ашуланған кезде қыз біріншіден араңызда абырой кетеді. Сіз одан кейін ашуланып тұрып, сіз ішіңіздегі өзіңіздің жаман қылығыңыздың барлығын көрсетіп қоясыз. Адам сондай ғой. Біреуге жаңағы ашуландырсаң, оның қандай екендігін, бет-бейнесін ашып шығара салады. Қаншалықты екендігін. Ал сабырлы болатын болса, оның сабырлығы өте сізге көмек береді. Сол үшін Құран-ы Кәрімде сабырлық турасында аяттар өте көп айтылған. Сабырлық турасында. Үлкен рахмет. Екі адам ашуланып ұрысқанда бірінші болып тоқтайды ақылдысы дейді ғой. Шындығында осындай үлкен бір кикілжіңнің кезінде адам өзін өзі ұстап сабырға келу деген үлкен бір азаматтықтың адамгершіліктің белгісі болса керек. Баяғыда бір кең тараған мысал бар ғой. Тастың өзін құдыққа лақтырсаң, құдық терең болған сайын оның даусы естілмейді түбіне жеткенше. Сол сияқты, ал егер ол бір таяз құдық болса, ол бірден шөлп етіп дыбыты шыға қалады. Сол сияқты біреу саған ауыр сөз айтса, оны өткізіп жібер, құдық терең екен деп ойлап қалсын дегендей, адам да терең болған сайын сол ашуын білдірмей қайта ол көп сөздерді өзінен өткізіп жіберіп, көп нәрсеге сабыр ете біледі екен. Бұл сіздің сөзіңізден есімізге түсіп отыр. Өзі имамдарымыздың айтуымен бүкіл қазақ даласына, барлық мұсылмандарға бір мәшһүр болған хадис бар ғой. Пайғамбарымыз сасыламның досы сахаба Абу Бәкір радиллаху анху бір күні бір кісіден сөз естіп отқан кезде, бір кісі сол Абу Бәкірге қаратып бір ауыр сөздер айтып отқан кезде үндемей тұрады. Сол кезде Пайғамбарымыз сасылам бір шеттен қарап жымиып күліп қарап тұрады ғой. Сол Абу Бәкір радиллаху анху жауап бере бастаған кезде Пайғамбар сасыламның қабағы шытылып түрі өзгеріп шетке кетіп қалады. Сол кезде бірдеңе бүлдіргенін сезіп Абу Бәкір артынан жүгіріп барып, неге кетіп қалдыңыз, бағанан бері күліп қарап тұр едіңіз деген кезде, сен үндемей тұрған кезде сенің орныңа періштелер жауап беріп тұрды дейді ғой. Шындығында бізге кім қандай сөз айтса да, біздің орнымызға періштелер жауап беріп тұрған есімізден шығармасақ, біздің сабыр сақтауымызға деген жеңілірек болатын сияқты, сабыр сақтауымыз оңайырақ болатын сияқты. Бізде тағы да бір хабарласып жатқан көрермендеріміз бар сияқты, сол келесі кезекті сол көрермендерімізге берейік. Астанадан хабарласып тұр едім. Менде осында сұрақ. Иә, айта беріңіз. Осы ашу шайтаннан дейміз ғой. Сон шайтанды біз көрмейміз, сезбейміз. Сонда шайтан қалай адамды ашуландырады негізі? Өте жақсы сұрақ. Соны білейін деп. Аха, тағы бір екінші сұрақ бар екен. Келесі кезекті сол сұраққа берейік. Ассалаумағалейкум. Мен сұрағым, мен бүгін осы жақын... Ой, бұл техникалық себептерге байланысты. Бұл ашуланатын болды ғой енді. Сабыр сақтасын деген насихат айтқымыз келеді. Енді бірінші сұрақ өте жақсы сұрақ болды. Біз шайтанды көрмейміз, ол бізді қалай ашуландырады дейді. Енді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан жеткен хадисте жалпы мұсылман деген кім? Мұсылман деген Аллаға иман еткен, Құранға сенген адам, ахирет күніне сенген адамды, жаңағы иманның шарттарын мойындаған адамды, оны тілмен айтып жүрекпен сенген адамды мұсылман деп айтамыз. Сол шайтан адам баласына сыбырлау арқылы, адамның ойына ой салу арқылы, біздің ой жүйемізге кіру арқылы бізге ой салады. Жаман іс келіп тұрма ойыңызға, оны шайтаннан деп біле беріңіз. Өзімнің ойымды ойламаңыз. Өзімнің ойым мынау
жаңа ой екі түрлі болады дейді аға. Бірі Алладан болады, екінші шайтаннан болады дейді. Иә. Yeah. Шайтаннан болады. Сол ой сізге келіп тұрған кезде, жаман ой келіп тұрған кезде, оны біліңіз сіз шайтаннан. Себебі шайтанның негізгі міндеті адам баласының барлығын азғындыққа итермелеу. Және оның жұмысын жасап та жатқан жайт бар. 24 сағат бойы. Иә, 24 сағат бойы. Құлағыңызға сыбырлап, күйеуің саған ешқандай нәрсе алып бермеді ғой. Немесе жаңағы досыңмен тұрған кезде досыңның бір жаман қылығын көрсетіп, оны тисіп қал, айтып қал, оны келемежде, бір-бірімен жаман сөзді бір-біріңізге боғауыз айт. Осының барлығы шайтанның уәсуәстары келген кезде адам баласы сол иманы әлсіз себепті сол нәрсені өзінің эмоциясымен шығарып жібереді. Сол кезде адам баласы бір-біріне өшпенділігі өрбіп, бір-біріне дұшпан болып кетеді. Көп жағдайда. Және ер мен күйеудің арасында бір-біріне қадір болмай қалады. Шындығында сонда адам баласының негізгі сүзгісі өзінің жүрегі болу керек қой. Өзінің жүрегі. Яғни ол өзінің жүрегін тыңдаса, ол қай кезде асылмен айтып отырғанын, қай кезде өзінің нәпсісі айтып отырғанын, қай кезде шайтанның сыбырлап отырғанын бір жақсы емес сөз екенін білген кезде, келген адам өзінің бір қызғанышынан, я бір басқа да бір жаман сезімнен шығып отырған сөз екенін өзі сараптай алады ғой. Өзі біледі ғой, адам ақылды ғой негізі. Негізі, иә. Бірақ кейде соны мойындағысы келмегендіктен ашуланады. Мына былай қарасаңыз, ақыл деген нәрсенің өзі адамға тек жақсылықты беріп тұрады ғой. Алла Тағаланың жаратылысында. Бірақ біз сол ақылды тыңдамауға тырысып, оны әртүрлі нәрсеге көзін жабуға тырысады екенбіз. Бірақ енді халықтың алдында көрініп тұрған нәрсе арақ шарап ақылды істетпейді, темекі немесе басқа да бір зиянды нәрселерді қолдану, шегу деген нәрсе ақылды істетпейді. Ал бірақ енді мынау ашу немесе тәкаппарлық деген нәрсе ақылды істетпейтіндігін біз сезсек те, оны бір үлкен мәселе ретінде көрмейміз ғой. Мойындамаймыз. Кезінде Абай атамыз бір өлеңінде айтқан екен. Әуелі бір суық мұз ақыл зерек, жаңағы ашу оттан оны сумен басу керек деді ғой. Осы сияқты айтып отыр ғой. Әуелі бір суық мұз ақыл зерек, жылытқан тұла бойды ыстық жүрек. Сабырлылық, шыдамды, ұстамдылық ол қайраттан шығады білсең керек дейді. Біз қарасақ, қайрат деген нәрсені бір қырып жібергенге, бір нәрсені жойып жібергенге пайдаланатын сияқты, бір қайрат деген сөзді естіген кезде, ол деген бір адамның рухы, күші, ол деген біреуге айтып тастау, бір ешкім айтпай тұрған кезде бетіне тіпсау деген сияқты қасиет ретінде көреміз ғой. Ал Абай атамыз айтады, сабырлылық, ұстамды, шыдамдылық адамның өзін өзі ұстауы қайраттан дейді. Яғни батырлықтың ең мықтысы, батырлықтың шыңы басқа біреуді жеңу емес, өзінің нәпсісін, өзінің ашуын тізгіндеу екен ғой. Жаңағы екінші көрерменнің сауалы да осы төңірекке келеді екен. Үзіліп кеткен апамыздың сұрағы мен құлағымызға сыбырлап айтып жатыр. Мен өте қатты ашуланамын дейді. Тіпті соңғы кезде ашуым белгілі бір деңгейде шектен шығып жатыр. Өзімнің жұбайыма ашуланамын, жұбайым мені тыңдамайды, ол кезде одан сайын ашуланамын. Соңғы кезде тіпті сол ашуымды басу үшін дәрішуге дейін бардым дейді. Енді дәрішуге барып жатырмын, енді не істесем болады? Мен қатты асқынған түрінде, енді ашуды бір алғашқы кездерінде басу жеңіл болар, бірақ асқынған кезінде қандай амал әрекет жасауға болады дейді. Бұл отбасылық жағдай қазіргі қоғамның дерті. Иә. Yeah. Бір-біріне деген реніші қара қазандай, тіпті күйеу мен әйелін. Неден болады? Бұл бір-біріне деген көңіл аудармаудан болады. Демек, мысалға пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлам айтады, құрметті әйел кісілер дейді, сіздер күйеулеріңіз сіздерге жақсылық жасаған кезде сондай жақсы болады дейді. Ал сіздерге бір жамандық істеп қойған кезде дейді, енді қателеспейтін адам болмайды ғой, рас қой. Барлық адам пенде болғаннан кейін ол қателеседі. Тіпті пайғамбарымыз қателіктен аман болған кісінің өзі өзінің жаңағы Аллах Тағаладан ескерту алып қалған жерлері де бар. Сол адам баласы қателік жасап қалған кезде әлгі әйел кісілердің пайғамбарымыз айтатын сөздері дейді. Дүниеде сенен ешқандай жақсылық көрмедім ғой деп. Сенен не жақсылық көрдім деп бүкіл бұрынғы істеген істерінің барлығын жоқ қылып жібереді. Жоқ қылып жібереді дейді. Содан сақтаныңдар дейді. Сол нәрсе, мысалға, күйеуіңіз сізге ол кісінің негізгі міндеті бала-шағасын бағу, әйеліне азығын тауып беру, сол отбасын асырау. Енді әйел кісі бұл ақылды болу керек. Ақылды болу керек емес пе? Аналарымыз біздерді тәрбиелеу мақсатында сол
өздерінің жарларын құрметтеп балаларының алдында абыройын биік қылды. Ертең сіз күйеуіңізбен ұрса беретін болсаңыз, онда сіздің балаларыңыз өзінің жұбайларын қалай құрметтейді? Мхм. Иә? Сондай нәрсе бар ғой. Егер де балаңды немесе қызыңды абыройынан айырғың келсе, балаңды жаңағы күшік күйеу қылғың келсе, онда күйеуіңді балаңның алдында сөк дейді. Ол нәрсе біріншіден ашу дұшпан екен баршамызға аян. Ол сіз білесіз апай. Ашуды жеңе алмайтын адам ол әлсіз адам болады. Әлсіз адам болады. Демек, сізге көп Алладан тәубе ету керек және Аллах Тағалаға тәсбихтар айту керек. Мынау тілі бос кезде субханалла, альхамдулилла, Аллаху акбар осы сөздерді көп айтатын болса, адам баласына бұл сабырлықты Аллах Тағала нәсіп етеді. Және әйел күйеуіңіз келген кезде үндемей қалсаңыз. Бұл нәрсе ең жеңетін нәрсе. Үндемей қалу. Негізі сол былай қарап отырсаңыз, көп жағдайда көп мәселенің шешімі тізгінді, бүкіл мәселенің тізгінін Алла Тағалаға беру екен ғой. Біз кейде Алла Тағаланың шешетін шаруаларын өзіміз шешеміз деп шаршап, ақыр аяғында сол ашуымыз шығып, нәпсіміз қозып, әйтеуір не істеп не қойғанымызды білмей көп қателерге ұрындырып жатамыз ғой. Негізі өзі біз адам баласы өзіне міндеттелген парызын орындаса, Алла Тағала өзіне міндеттелген ризық несібесін, өзіне міндеттелген игілік несібесінің нығметінің барлығын адам баласынан ешқашан аяп қалған емес, әрдайым бізге беріп жатыр. Сондықтан шүкіршілігі көп құлдардан болып, бар жағдайға ата-анамыз болсын, әйел бала-шағамыз болсын, барлығына бір сабырлықпен, көркем қарым-қатынаспен қарасақ үлкен береке болатыны сөзсіз. Біздің бағдарламамыз да аяқталуға жақын қалған екен. Сіздердің соңғы сөздеріңізді, ойларыңызды айтуға мүмкіндік беріп, сөз кезегін берсем деп отырмын. Жалпы бүгінгі бағдарламаның қорытындысы қандай? Аға, өзіңізден бастасақ, Айдар аға. Айтарым ашулану туралы, ашулануның алдын алу туралы. Аллахтың парызынан кейін, пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи саламның сүннетінен кейін адамның өз өмірге қажеттілігі. Адам өз-өзін аманат қылған денсаулығын Алланың алдында қарау керек, тамағын уақытылы ішіп, денсаулығын бір спортпен шұғылданып, уақытында ұйықтап, өмірлік қажеттіліктерін орындап, ертеңгі күнін ойластырып, отбасын қамтамасыз етіп, соның бәрі адамның бойында бәрі болса, ашулануға себеп аз болады деп ойлаймын. Болашақ жастар, көп ашуланатын адамдар осыған да көп көңіл бөлсе деп ойлаймын. Аллахтың парызынан кейін, сүннеттен кейін осы өмірде кімде-кім Алланың айтқан кімде қандай қауым өз-өзін түземейінше біз оларды түзетпейміз дейді ғой, дұрыс па? Сол адам тырысу керек өз-өзін түзетуге, пайдасын көрсету керек қоғамға, пайдасын тигізу керек халыққа. Сонда ғана адам ашуланбайды, солардан аулақ болады деп. Үлкен рахмет аға, енді сіздің пікіріңізді тыңдасақ. Жалпы басқа бәле тілден ғой. Иә. Тіл түзелсе, иншалла ел түзеледі ғой. Сол отбасында бір-бірімен жақсы қарым-қатынаста, бір-біріне жылы сөйлеңдер дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва бір-біріңе жақсы сөздеріңді аямаңдар дейді. Және басқа өзге мұсылман бауырыңның қателігін көрсең, ол үшін дұға істе дейді пайғамбарымыз. Дұға істе дейді. Себебі ол дұға істеген кезде періштелер де саған да сол болсын деп тұрады дейді. Қазіргі қоғамда біреу үшін дұға істеу азайып бара жатқан сияқты. Тек қана өзіме болса екен, өзіме болса екен, өзге ешкім бақытты емес, өзім ғана бақытты болсам екен деген адамдардың ойлары сондай болып бара жатқан сияқты. Ашулану бұл шайтаннан екенін біле тұра, біз ашуға көп жағдайда беріліп қоямыз. Иншалла дәрет алып, сонымен басуға тырысу керек. Үлкен рахмет, Алла разы болсын, өте бір жақсы сөздер айттыңыздар. Қазақтың өзі мақалында да аюды жеңген адам жарты батыр, ашуды жеңген адам бүтін батыр дейді ғой. Сондықтан көркем мінезімізді одан сайын көркемдеп, ашуын жеңетін нағыз мұсылмандардан болуды Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін деген тілекпен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Бізбен бірге болған барша көрермендерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Сіздер де ашуларын жеңген нағыз батыр мүміндерден болуларыңызды тілейміз. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракату.